Сумдық апат 42 жастағы ер адамның өмірін жалмады. Жол көлік оқиғасы 21 қазанда кешкі сағат 22:00 шамасында Сайрам ауданындағы Қарабұлақ Ақсу тас жолында болған. Бұл жерде КамАЗ Нексиямен соқтығысқан. Соққыдан машинаның денесі қатты жанжылды. 1978 жылы туылған жүргізуші Қарабұлақ ауылының тұрғыны сол жерде қайтыс болды. Мәйітті майысқан машинадан шығару үшін құтқарушыларды шақыруға тура келді. Келген полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтауда. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Түркібас ауданындағы қала мешіттерінің бірінің бейнебақылау камерасына түсірілген видео әлеуметтік желіде таралып жатыр. Кадрларда жас жігіт металдан жасалған садақа қорабын ашып ішіндегі заттарды алады. Күдікті қамауға алынды. Тонаушы Қызылорда облысының 25 жастағы тұрғыны болып шықты. Шабуылшының мешіттерге жасаған ондаған фактілері тіркелген. Тек Шымкентте ол 20, Түркістанда 7, Ордабасы ауданында 3, Алматы және Таразда тағы 10 ұрлық жасаған. Бұл тек анықталып дәлелденгендері. Қол сұғанақтың жасаған тәртіп бұзушылығы бұдан да көп болуы мүмкін. Қазір мұны анықтау үшін полиция жұмыс істеп жатыр. Өткен аптада Шымкент аумағында бірнеше өрт оқиғасы тіркелді. Соның бірі таңғы сағат 7-де Сапарбаев көшесіндегі жеке үйдің ауласы отқа оранған. Екі қабатты ғимаратқа жабылған сарайды қызыл жалын жалмаған. Өрт кез келген уақытта тұрғын үйге жайылып кетуі мүмкін еді. Құтқарушылардың дер кезінде көрсеткен көмегі жалынның таралуына жол бермеді. 2020 жылғы 23 қазанда сағат 07:29 минутта Шымкент қаласы Диваев 69 шаруашылық ғимаратының бастырмасы және құрылыс заттары жанды. Өрт орнына 3 өрт сөндіру техникасы және 19 адам жұмылдырылып, өрт сағат 07:43-те оқшалан 08:07-де толығымен сөндірілді. Қала тұрғындарында тұрмыста өрт қауіпсіздігін сақтауын сұранамыз. Сайрам тұрғын алабында Баққор көшесіндегі жеке үйдің ауласында шөп сақталған екі қабатты қора өртеніп кетті. Салдарынан төбемен 6 тонна шөп күлге айналған. 13:05 Сайрам тұрғын алабы Баққор көшесі 12 үйдің ауласында орналасқан 12-6 сарайдың жану орын алды. 13:34 өрт оқшауланып, 13:57 толығымен сөндірілді. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Өрт сөндіруге 5 өрт сөндіру автотехникасы 20 жеке құрам жұмылдырды. Шымкент қаласында Рысқұлбеков көшесінің бойындағы нөмірі 17 үйдің алдында тұрған контейнер өртке оранған. Куәгерлер бірден өрт сөндіру қызметіне хабар береді. Тілсіз жолмен арпалысуға 2 өрт сөндіру техникасының 2 бригадасы және жеке құрамның 14 адамы жіберілді. Өрт сөндірілді. Абырой болғанда құрбан болғандар мен зардап шеккендер жоқ. 2020 жылғы 18 қазан күні 13:05 Рысқұлбеков көшесі 53 үйдің жанында тұрақшып және дүңгіршек жанып жатыр деген хабар түсті. 13:12 өртті оқшаулап 13:42 толығымен сөндірілді. Карл Маркс ақтағы Бадам көшесіндегі барак типті үйде өрт шықты. Үйдің төбесі мен заттардан 7 шаршы метр жерде жер жанып кеткен. 17 октября 2020 года 14:37 Шымкент қаласы Абай ауданы Карл Маркс бөлімшесі 3-ші Бадам көшесінде нөмірі 11-де 2 үйдің жалпы көлемі 200 шаршы метрдей барак типті үйдің ішінде көлемі 50 шаршы метрдей үй заттары төбе жаппасы жанды. Өрт сағат 15:09 оқшауланып, сағат 15:38 толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Өртті сөндіруге 4 бірлік техника жеке құрамнан 19 адам мен апаттар медицина орталығының қызметкерлері жұмылдырылды. Өрт сөндіру бөліміне кезекті өрт туралы дабыл келді. Әл-Фараби алаңында орналасқан көп қабатты үйден төтеншіліктерге қоңырау шалған тұрғын жуыну бөлмесі өртеніп жатқанын айтқан.